Сәлем достар, привет, друзья, мерхаба arkadaşlar. Каналыма қош келдіңіздер. Мен Айнұр. Бүгін мен сіздермен бронхитке және пневмонияға қарсы керемет сироппен бөлісемін. Бұл дәрі алоэ мен балдан жасалған. Әжемнің оңай рецепті. Бал қосылған алоэ жөтелді тез емдейді. Алоэ мен бал ағзадағы витаминдердің жетіспеушілігін өтейді, иммундық жүйені нығайтады және емдеу процесін тездетеді. Алоэ антисептикалық әсерге ие, зиянды патогендік бактерияларды жояды, қабынуды жеңілдетеді, ауырсынуды жояды. Сонымен қатар алоэ иммундық жүйені нығайтады, токсиндердің жойылуын ынталандырады және жөтелмен тітіркенген тамақты тыныштандырады. Сонымен қатар сіздермен суық тиген кезде иммунитетті көтеруге арналған витаминді шаймен бөліскім келеді. Алоэ жапырақтарын мұқият жуып, бір күн бойы тоңазытқышқа қою керек. Сироп үшін алоэның 2 жапырағы жеткілікті. Алоэ жапырақтарын кішкене кесіктерге кесеміз. Ең пайдалы алоэ шырыны ол 3 жылдық алоэ. Бұл сироп қақырық түсіретін әсерге ие, жоғарғы тыныс жолдарының қабынуын жеңілдетеді. Алоэны таза стерилденген банкаға саламыз. Бұл сироп тыныс алу проблемаларын тез жеңуге көмектеседі. Ауруларда ауырсынуды және мұрыннан ағу жөтел ұстамасын жояды. Алоэға 2 ас қасық сары май қосыңыз. Жұтылған кезде еріген сары май жұлдырудың зақымдалған тіндерін жұқа пленкамен жабады. Ал енді үстіне 3 ас қасық табиғи бал құйыңыз. Бал тамақ ауруы кезінде тиімді. Бұл халықтық емді балалар мен ересектерге жөтелге қолдануға болады, егер компоненттерге аллергия болмаса. Дегенмен емдеуді бастамас бұрын дәрігермен кеңескен дұрыс. Сары майды еріту үшін сиропты су ваннасында немесе микротолқынды пеште аздап қыздырыңыз. Дайын сиропты тоңазытқышта сақтау керек. 1 шай қасық сиропты күніне 3 рет ішесіз. Емдеу курсы 2 апта. Ересектер де балалар да пайдалана алады. 1 жасқа дейінгі балаларға, қант диабетімен ауыратын науқастарға, ішкі қан кетуге бейім адамдарға сиропты қабылдау ұсынылмайды. Екінші рецепт үшін бізге 1 апельсин және 1 лимон қажет. Лимон мен апельсинді ас содамен жақсылап жуыңыз. Содан кейін крандағы сумен жақсылап шайыңыз. Апельсин мен лимонды кішкене кесіктерге кесіңіз. Лимон аскорбин қышқылына бай, ол суық тию мен тамақ ауруы үшін пайдалы. Бактерияға қарсы қасиеттерінің арқасында лимон тұмауға қарсы тиімді. Лимон қосылған шай пектин заттарының арқасында денеден зиянды заттарды кетіруге көмектеседі. Апельсиннің құрамында жүрек пен ми үшін өте қажет инозин бар. Апельсин шырыны холестериндерді тиімді төмендетеді және ежелгі уақытта жараларды емдеу үшін қолданылған. С витаминінің көп бөлігі апельсиндерде болады. Кесілген апельсин мен лимонды стерилденген банкаға саламыз. Үстіне зімбір ұнтағын себіңіз. Зімбір қазірдің өзінде өзін көрсеткен суықпен күресуге көмектесіп қана қоймайды. Сонымен қатар ағзаның ауруды тудыратын вирустарға төзімділігін арттырады. Сондықтан ЖРВИ профилактикасы ретінде пайдаланылуы керек. Үстіне қантты молынан себіңіз. Мен бұл банкаларды тоңазытқышта сақтаймын. Ештеңе бұзылмайды, оның ұзақ уақыт осылай сақтауға болады. Мен цитрустардан 1 ас қасық алып шайыма қосып детокс ретінде және суық тиюдің алдын алу үшін ішемін. Қант диабетімен ауыратындарға, цитрус жемістеріне аллергиясы бар адамдарға, жүкті және бала емізетін әйелдерге, асқазан жарасы бар адамдарға ұсынылмайды.
Міне осымен видеоның соңына келдік, қымбатты достар. Көргендеріңізге рахмет. Жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Барлығыңызға сәттілік және сау болыңыздар. Аман болыңыздар, ауырмаңыздар. Хотча калын. Пока-пока, друзья.